Нұр-Сұлтан қаласында екі күнде 150 апат тіркеліп, бір адам зардап шекті. Сондай-ақ мұзға құлап жарақаттанған 60 адам дәрігер көмегіне жүгінген. Төтенше жағдайлардың көбеюі қардың дұрыс тазартылмауынан, дейді тұрғындар. Елорданың көп көшесі әлі де қар құрсауында жатыр. Халқым, саған айтам, әкім, сен тыңда, қараша, желтоқсан мен сол бір-екі ай жауын шашын болып, қар көп түседі, дейді синоптиктер. Оң жағалаудағы көшелердің көбі тазартылмаған, әсесі жаяу жүргіншілерге арналған жолдар сол күйі жатыр. Ол қар тапталып, мұзға айналған, міне тас болып жиектерде үйіліп жатыр. Әше тазаланбаған жол, асфальтта көрінбейді, мұз қорқынышты жүреге. Кейбір жер тазаланбаған, кейбір жер тазаланған, енді бұрандай болып тұр ғой, көріп отырсың. Бәр жердің бәрі мұз, құлап қалмайын деп қорқып келе жатырмын. Қардан тазартылмаған көп жерлер мұзға атып жатыр мынау. Біздерге жүру жай адамдарға, пешқұм жүргендерге қиын. Осы күндері аяқ қол сынғандар көбейді. Түрлі жарақатпен дәрігерге қаралғандар саны 60-қа жетті. Қазір қалада 4 травмпункт пен емханаларда 20 травматологиялық кабинет жұмыс істеп тұр. Наиболее частые травмы для этого периода это көктайғақта көпшіліктің тобығы таяды, немесе білек шыбықтары сынып кетеді. Екі күнде травматологиялық бөлімшелерге 459 адам келсе, соның 60-ы мұзға құлап зардап шеккен. Ішінде 29 бала бар. Сосын 35-40 жастағы азаматтар. Жағдай жылда осындай. Жол жиегіне үйілген қар мен көк мұз көлік қозғалысына да қиындық туғызуда. Көшелерде кептеліс, қарға батқандар да бар. Жол көлік оқиғасы жиіледі. Екі күнде 150 апат жағдай тіркелді. Бірақ абырой болғанда адам аман. Дәл қазір Астанада 931 арнайы техника, 1713 адам қар тазалау жұмыстарымен айналысуда. 37 мың текше метр қар қаладан шығарылды. Выпали обильные осадки. Қар өте көп жауды. Халық сәл шыдаса дейміз, мүмкіндігіміз жетеді. Тек тазалау жұмыстары бірнеше сатылы ғой. Сыпырылат, тұз себілет, ол еріген соң ғана қырылады. Оның бәрі уақытылы, техника жеткілікті. Бізде қазір 27 мың текше метр тұз бар. Оған қосымша тағы 5,5 мың текше метр қарастырып отырмыз. Орталық көшелер тазартылды. Шеткі аймақтар да қардан аршылады. Синоптиктердің болжауынша, қараша 90 айларында жауын шашын көп болады. Яғни қардың үстіне қар түсіп, жағдай онан сайын қиындауы мүмкін. Ал қазір арнайы құрылымдар күндіз-түні жұмыс істесе де, елорданы қардан толық тазартып болар емес. Ақерке Берікбекқызы, Жандос Манашев, Ұлттық арна.